Toma, Sudarma. Sumbernya telah menunjang negara pinta kereta di pihak grafika. Dari tunjuk para. Astana kujatinda grafikanı koldanın. İkinci tırak. Astana kujatindağı multimedialık obyektiler. Surettik bineler, bez paraklardı, aşikili bilindir kezinde маңызды құралдар рөлін атқарады. Суреттердің өздері HTML құжаттан бөлек орналасқан жеке файлда сақталады. Алайда олар браузер арқылы веб парақтарының ішінде бейнеленеді. Суретті орнату. IMG элементі. Бұл элемент құжат денесіне графикалық сурет орналастыру үшін пайдаланылады. Графикалық сурет дегеніміз кішкентай пиктограммалар, суреттер, графикалық объектілер мен сурет карталары. Веб беттегі суретті орналасу жолы өте қарапайым. Және IMG тегінің көмегімен орнатылады. Ол body элементінің кез келген жерінде орналасу мүмкін. Сонымен қатар, сурет адресі SRK атрибутының мәнімен беріледі. Атауы SORK көзі источник сөзінен шыққан. Аталған атрибут IMG тегіндегі міндетті атрибуттардың қатарына жатады. IMG SRK Twitter GF мысалы мына жол IMG SRK Car GPG экранға Car GPG файлындағы машина суретін шығарады. Ескерту: графикалық файлдар бетті сипаттайтын HTML файлының орналасқан болмасында орналасуы тиіс екендігін естен шығармау керек. Бес беттегі графика әдетте үш форматта таралады: GIF, JPG, PNG. Осы суреттерді орналастыру жағдайында кездесетін атрибуттар. Атрибут ALT атқаратын қызметі. Сурет көрсетілмейтін браузерде оның орнына сурет аты, яғни сол жайлы түсінік беретін мәтіндерінде көрсетіледі. Border сурет қоршап тұратын жақтау сызығының қалыңдығын пикселмен береді. Атрибут HLGNT атқаратын қызметі. Суреттің биіктігін пикселмен немесе терезе биіктігінің пайызымен береді. VIDTH атрибутын атқаратын қызметі суреттің енін пикселмен немесе терезе енінің пайызымен береді. VSPAKE атрибутын атқаратын қызметі суреттің жоғарғы төменгі жақтарында бос аймақ көлемін пикселмен береді. HSPAKE суреттің сол жақ және оң жақ шеттеріндегі бос аймақ көлемін пикселмен береді. Бұл жерде енді ең маңыздысы LHN атрибутын атқаратын қызметі мәтінге байланысты суреттің орналасуын көрсетеді. Яғни төмендегі мәндердің бірін қабылдайды. TOP жоғарғы, мәтін суреттің жоғары жағында орналасады. Middle ортада, bottom төмен, left сол жақта, сурет сол жақ шетінде. Reach HT оң жақта. Сурет жолдың оң жақ шетінде орналасады. Мысалы, IMG SRK тең машина PNG
Sí. Vid. Aş. Aş. Яғни 100 футқа ал биіктігі 90 сантиметр фут деп көрсетті. Аэлта атрибутынан соң қолданылатын сөз еске салушы сөз болып, ол курсорды суретке алып барғанда шығатын. Және кей жағдайға байланысты сурет бетке шықпай қалса, еске салдырушы жазу шығып, суреттің не туралы екенін еске салып тұрады. Мысалы, ИМЖ, СРК, тен ту, ПНЖ, ал Қазақстан туы. Яғни ені 140, биіктігі 90 екендігін көрсетеді. Бетке фондық суретті орнату. Фондық сурет браузер терезесін оның өлшеміне қатысты толтыратын бірнеше рет қайталанатын кішкентай суреті бар графикалық файл. Фондық сурет ретінде пайдаланылатын графика background атрибутын жазу нәтижесінде пайда болады және body тегінде беріледі. Суреттер өздерінің көлемін сақтай отырып бет парағында орналасады. Егер суретті ықшамдап бейнелеу кезінде оның масштабын өзгерту қажеттігі туса, суреттің қажетті көлемін, енін, биіктігін атрибуттары көмегімен беруге болады. Осы екі атрибуттардың мәні бет парақтағы суреттердің биіктігі мен енін бүтін санмен берілген пикселдермен, яғни нүктелермен көрсетеді. Мысалы, IMG, SRK, тең DPG ені 500, биіктігі 250 нүктелерден тұратын тік тотбұрышты аймаққа орналастырады. Сурет айналасындағы жақтау, рамка, бордер сызығының қалыңдығын да параметр ретінде көрсетуге болады. Бордер пикселдер саны. Енді осы графикада келесі екінші сұрағымызға көшеміз. Астымайлық құжатындағы мультимедиалық объектілер қызметі қолданымға кеңінен енген мерзім барысында мультимедиада кеңінен тарай бастады. Себебі HTML тілі веб парақтарында мультимедиалық объектілерінің пайда болуына бірден ілесіп кете алмады. Бейне және дыбыстық файлдар бүгінгі күнге дейін қосымша жалғанған және тіркелген қосылғылар арқылы жарыққа шығарылатын сыртқы объектілер ретінде қарастырылуда. Мультимедианың бейне және дыбыстық файлдары әртүрлі форматтарды қолдана алады. Күнделікті қолданып жүрген форматтар оны қайта бейнелеу мүмкін болғанға дейін файлдың толық көрініс беруін талап етеді. Бүгінгі күні ағымдық форматтар мәліметтерді жадыдан шығару барысындағы нақты уақыт кезінде дыбыс пен бейне көріністерді жарыққа шығару мүмкіндігін береді. Яғни сонымен қатар дыбыстық фон қосу мүмкіндігі. Дыбыстық фон элемент в ж фон. Фондық режимге дыбыстық жазбаны қосу бетті дыбыстандырудың ең қарапайым жолы. Әдетте бұл тәсілді сәлемдесу немесе музыкалық сүйемелдеу үшін пайдаланылады. Пайдаланушы сіздің веб бетіңізді жүктеген сәтте фондық дыбыс
автоматты түрде қосылады. Дыбыстық файлды фондық режимде қосу үшін VGSON элементі және оның атрибуттары қолданылады. FRK дыбыстық файл адресін белгілейді. Мысалы, VGSON FRK тең do it make тегі do it make файлының бір реттік жүргізілуін белгілейді. Log файл неше рет ойнатылатындығын анықтайды. VGSON FRK тең болады. Do it make мына түрде лот тең бес деп жазылса, тегі do it make файлы бес рет ойналатындығын білдіреді. Егер лот infinity болса, дыбыс пайдаланушы бес бетті болған бүкіл уақыт бойы ойнайды. Енді келесі аргумент бейнені енгізу. Бұл жерде NVID элементін қолданамыз. Браузерлер AU, MI және WAV форматтарындағы дыбыстық файлдардың ойналуын қолдайды. Яғни мына түрде жазылса A href тең аудио файл URL сипаттама а тегіне жазылу. Фондық режимдегі дыбыстық түймер веб бет қонағына дыбысты басқаруға мүмкіндік бермейді. Мысалы, ол фонды сөндіріп тастай алмайды. Егер веб бетке аудио плеер орнатылған болса ғана дыбысты басқаруға болады. Ол беттің кез келген жерінде оде элементтің ішінде орналасқан NVID тегінің көмегімен жасалады. Көптеген браузерлер MEG, MPEG, QT және AVI жалпы пайдаланатын форматтарда бейне файлдарды көруге мүмкіндік береді. Ол үшін арнайы гиперсілтемелер жасалынады. Мысалы, A href тең бейне файл URL сипаттама A тегін жазылу. Сондай ақ веб беттегі бейнені орнатудың ең қарапайым тәсілі бейне файлды веб тегінің көмегімен орналастыру болып табылады. Оның жазылу түрі, атрибуттары және атрибуттардың мүмкін мәндері аудио файлдарды енгізу жағдайындағы тәрізді. Мысалы, егер құжатқа видео AVI атты бейнені енгізу керек болса, онда NVIDIA-RK видео AVI тегін жазу қажет. Бейне файл енгізілген жағдайда браузер терезесінде бейне клиптің ойнауы жүзеге асады. NVID элементі келесі атрибуттармен жұмыс істей алады. CLGH-ты орнатылған объектке вертикалды өлшем береді. VH орнатылған объектіге горизонталды өлшем береді. Auto start, tray және fail командтер қоюға мүмкіндік береді. Log tray және fail командтерінде қайталану санын береді. System tray және fail командтерінде басқару панелін жасырады. SRK URL мультимедиалық файлға нұсқайды. Бұл Windows-тегі мультимедиа файлдың ойнауы үшін URL плагинаға нұсқайды. VGColor объектив
iPhone bir Skype multimedya file tipini açtaydı. Böylece multimedya file sapasını açtaydı. Alternatifte matın bir yazı. Suretlerde sürtünme resimde paydalanın. Suretlerde hipermetinde baylan resimde paydalanın. Bilgi içinde oranlaşkan. A. Yani космосте А. Жабу операторын белгі тегі көмегімен жүзеге асырылады. Мысалы, A, H, R, E, F, тең болады O, R, L, E, M, G, S, R, K, тең файл атау. Бор деп тең 0, яғни A сілтемесінің жабылуы. A, H, R, E, F, тең болады vector HTML, AMG SRK тең A1 JPG және A кесімесін жабу. Үндеу бойынша суреттер шекаралармен белгіленеді. Border тең 0 шекараның жиектемен шығып кетпеуін қадағалайды. Суреттің жанында гипермәтіндік кілтемені пайдалану бойынша нұсқау берген жөн. Біріншіден, шығарылатын веб-сары суреттерді көрсетуге қажетті мүмкіндігі жоқ. Браузерлер арқылы да шығарыла береді. Құжаттарда суреттерді бейнелегенде оның орындала бермейтін бірсыпыра ерекшеліктері бар екенін айта кеткен жөн. Біріншіден, шығарылатын веб-сары суреттерді көрсетуге қажетті мүмкіндігі жоқ браузерлер арқылы да шығарыла береді. Екіншіден, көбінесе тұтынушылар құжатты желі арқылы тез қабылдау үшін суреттерді бейнелейтін командына алып тастайды. Бұл екі жағдайда да суретті көре алмағанның өзінде суретте бейнелейтінін білген дұрыс болар. Бұл мақсат үшін суретті сипаттайтын қосымша мәтіндерді қолданады. Қосымша мәтін суреттің мүмкіндігінше толық мәтін түрінде сипатталады. Егер қандай да болсын себептерге байланысты браузер суретті көрсете алмаса, сол суреттің орнына сипаттама ретінде қосымша мәтін беріледі. Ол мәтін AMG тегі арқылы Alt тең болады, яғни тырнақшаның ішінде жазады. Арнайы атрибуттың мәніне беріледі. Мысалы, HTML body AMG SRK тең нан сурет. Alt тең нан сурет body HTML-ды жазу. Бұл жолда сурет шықпаған жағдайда сол сурет орнына тышқан курсорын алып барғанда нан суреті деген сөзді бейнелейді. Сонымен бүгінгі дәрісімізді қорытындылай келе HTML парақта сурет қою, оларды орналасуын өзгерту, аудио мен видеоны қосуды суретті гиперсистема ретінде пайдалану мүмкіндіктерімен таныстық. Енді осы лекцияны қорытындылай келе мына бақылау сұрақтарына жауап беріңіздер. Бірінші, веб бетке суретті кірістіру үшін қандай тег қолданылады? Келесі. AMG тегінің атрибуттары. Келесі, яғни соңғы сұрақ, дыбыстық фонды кірістіру үшін қандай элемент қолданылады? Осы сұрақтарға форум арқылы жауап беріңіздер.